Кежіресін жаттап алған қазағым, кілтіндей алтын сандық тарихтың, тыңдаңыздар Алашнама хабарын. Алашнама хабарын. Қазақ радиосының толқынында Алашнама хабары. Ассалаумағалейкум, ардақты Алаш әлеуметі. Қазақ радиосының тікелей толқынында Алашнама хабары, сөз тізгінінде Ербол Алшынбай. Қаладағы дәстүрлі діни ұстанымдар мен түсініктер ұлттық мәдениетіміздің қалыптасуына ерекше әсер еткен фактордың бір екені баршаға аян. Ал тарихымыздағы діни қайраткерлер мен ғалымдардың көбі дәстүрлі діни медреселерден білім алғаны да белгілі жайт. Ендеше қазақ даласындағы дәстүрлі діни медреселердің оқыту тәртібі мен үрдісі қалай болды? Бұл мәселелерді анықтау ұлт мәдениетін бағамдауда маңызды болмақ. Біздің бүгінгі сөзіміз осы мәселе турасында. Студия қонағымен таныс болыңыздар, филология ғылымдарының кандидаты Болат Қорғанбеков. Болат аға, қош келдіңіз. Рахмет. Ендеше сұхбатымыз қойсақ, алдымен осы даладағы дәстүрлі діни медреселерде қандай пәндер оқытылды? Медресе түлектер қандай мерзімде, қандай сатылардан өткен, осы туралы білсек деп едік. Біз енді дәстүрлі дін дегенде ең бірінші кезекте бұл Қожа Ахмет Яссауи үйреткен хал ілімін айтуымыз керек. Қазіргі кезде дәстүрлі дін дегеніміз не десек, көбінесе жаңа Ханафи мазхабы деп жауап берушілік көп белең алып кеткен. Бірақ әрине бұл да дәстүрлі дініміздің бір құрамдас бөлігі. Бірақ ол діни құқықтық мектеп, Ханафи мазхабы деген. Діни құқық мәселесі дінде алдыңғы орында тұрмайды. Руханият қашанда бірінші орында тұрады. Сол себептен бұл жерде біз қай кезде де біздің дәстүрлі дініміз Қожа Ахмет Яссауи үйреткен хал ілімі деп айтқанымыз дұрыс. Ол жөнінде алғашқы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев та көп айтты, қаншама жаңағы зерттеушілер де, естіген ғалымдар да осы кезге дейін айтып келе жатыр. Ал енді бұл Қожа Ахмет Яссауи ілімінің үйретілген негізгі орталық мектептері бұлар жаңа ханакалар. Бұл әр жерде әртүрлі айтылады. Енді ханака деп айтылады, қылует деп айтылады, забия деген сияқты атаулардың барлығы осы. Әрине тек қана Қожа Ахмет Яссауи ілімі деп айтсақ, біз бұл жерде тағы да бір екінші бір тар шеңберге орнамыз. Бұл енді пайғамбарымыздан басталып келе жатқан хал ілімінің мектептері. Яғни бұл көбінесе жаңағы адамды өзінің Құдаймен оңаша қалуға үйрететін мектеп. Бұл жерде руханият бірінші кезекте тұрады. Бұл жерде ең бірінші исламдағы алғашқы үйрететін ілім ақида мәселесіне, көпші түрде ақаид деп айтылады. Екінші әсіресе жаңағы көркем мінез құлық іліміне, ақлаққа баса мән берілген осы екі нәрсеге. Ал фих, одан кейін жаңағы күнкөріс ілімдері бұл екеуінен кейін тұрған, осы қосалқы орында тұрған. Ал енді қазіргі кезде міне жаңағы фих мәселесіне, Ханафи мазхабы деп қазір фих мәселесін алдыңғы орынға шығарып жіберу, бұл біздің дәстүрлі дініміздің, былайша айтқанда дәстүрлі дініміз жайындағы ұғымды былайша айтқанда жаңағы теріс түсіндірумен барабар. Ал енді жаңа өзіңіз айтып отырған ханака, иә, немесе қылует, осындай медресенің рөлін атқарды ма? Иә, әрине медресенің рөлін атқарды. Қазіргі күнге дейін мынау Маңғыстау өңірі мысалы таулы аймақ болғаннан кейін, ол жерде көбінесе ханакалар жаңа тастан қашалып, жер асты мешіттер тастан ойылып жасалғаннан кейін ол беріге дейін сақталып. Ал енді қазіргі кезде теріс ұғым тууы мүмкін, осы ханакалар тек қана Маңғыстау өңірінде ғана болған деп. Мұндай Қазақстанның барлық жерінде болған. Мысалы мынау жаңағы Шәуілдірге жақын жерде, оңтүстікте де жаңа Мұрынқарақ деген тау бар. Соның маңында жаңа Дастарбасы деген жерде осы қылуеттің тастан ойылып жасалған кісі ол жерде де сақталған. Сондай-ақ көп деген жаңағы бізде сақталып қалған, қазақ даласының әр жерінде сақталып қалған жаңа қылует медреселер бар. Медресе рөлін атқарды олар. Өйткен себебі бұл жерде пән сабақтарды берілді дәрежеде оқытылды. Әсіресе бергі кезде.
Қандай сабақтар оқытылды бұл жерде? Бұл жерде енді айтып отырмын ғой, бұл жерде оқу деген нәрсе бірінші орынға қойылмаған. Мына қазақта сөз бар, оқуға сенген ұмытшақ, жазуға сенген жаңылшақ деп. Бұл жерде бұл хал ілімінде пайғамбарымызды үлгі тұтылады. Бұл жерде пайғамбарымыздың өзі мысалы сауатсыз болғаны белгілі. Сондықтан бұл жерде адам бүкіл ілімді өз бойынан шығара білу. Құдайдың сипаттарын, 99 сипаттарын өзінің бойынан шығара білу, жүректен шығара білу. Оның барлығы жүректе бар деп есептеу. Абай атамыз да айтады ғой жаңа, жүректе көп қазына бар, бәрі жақсы, теңіздің түбінде қарап бақшы. Яғни сол жүректің түбінде жатқан адамға өл бастан әлімсақтан берілген рухани ілімді адам өз бойынан шығара білуді үйретеді. Енді ал енді сонымен қатар енді бұл жерде мүлдем мына кітаптан оқылатын, жазудан оқылатын пәндер мүлдем оқытылмады деп айтуға болмайды. Ол әсіресе бергі кейінгі ғасырларда көбірек оқытылды. Бұл мектептердің өзінде де бұл жерде бұл қажеттіліктен, өмірлік қажеттіліктен. Өйткені бұл жерде жаңағы діни ағымдардың арасында түрлі тартыстар, дискуссиялар, бәсекелер болды. Сондай тұстарда мәжбүри қажеттіліктен ғана. Ал енді кейбір зерттеушілердің, көптеген зерттеушілердің еңбектеріне сүйенсек, сол дәстүрлі медреселерде жағрафия, тарих, шешендік өнер сабақ, математика, астрономия сабақтар оқытылған туралы айтылады. Бұған сіздің пікіріңіз қалай? Енді ол әрине бұл тарих, басқа сабақтар оқытылды шынында. Айтып отырмын ғой, бұл жерде бұл бірақ бұл алдыңғы орынға шығарылмаған еш уақытта. Бұл нақты қажеттіліктерге байланысты, бұл заманауи қажеттіліктерге байланысты. Өйткені мысалы әркім қай кезде де өзі ұстанған жолдың беделін халықтың арасында жоғары болғанын қалайды. Түрлі жаңағы интеллектуалдық тартыстарда сол нәрселерді оқуға оларда мәжбүр болды. Ал енді қазақтың фольклорында жақсы орныққан 12 пән ілімі деген тіркес бар. 12 пәннің ілімін тұтас меңгерген деген қазақ фольклорында өте құрметпен айтылады. Ол қандай мағына береді? 12 пән іліміне нелер жатады? Енді бұл қазіргі кезге дейін осы нәрсе 12 пәнді бір кәдімгі санамалап айтып айқындап берген бір зерттеу еңбектері мүлдем жоққа тән десек болады. Бірақ белгілі 12 пән, мысалы фих, наху, жаңа синтаксис арабша, сарф, грамматика мәселесі, тәжуид, сосын Құран тәпсір ілімі жаңа тәпсір, сосын ислам тарихы, сосын жаңа пайғамбарымыздың өмірі, сира, мысалы кімнің Шәд Жәңгірұлының кәдімгі үлкен Сияр Шәріп деген кәдімгі дастаны бар ғой, пайғамбарымыздың өмірін тұтастай қамтыған. Сол сира деген атаудан шығады, енді пайғамбарымыздың өмірі, сосын ғұламалардың өмірбаяны, сосын фих мәселесіне байланысты мәселе деген басқа осындай пәндер оқытылды ол жерде. Бұл әрине біздің бүкіл даладағы дәстүрлі медреселеріміздің негізгі рухани жаңағы ілім алар көзі орталығы Бұхара медреселері болды негізі. Бұхарадан Бұхарада осы пәндер оқытылды. Ал енді Бұхара бұл қазақ даласына қараған салыстырмалы түрде қалалы жер, бұл жерде жаңағы түрлі діни ағымдар, бағыттар, мектептер бір-бірімен арасында осындай жаңа интеллектуалдық тартыс жиі болды. Бұл жерде ілім, білім өзі қажет деп тапқан ілімді де, өзі жеке басына қажет деп есептемейтін ілімді де ол жерде меңгеруге тура келді. Сондықтан Бұхара медресесін оқығандар осы ілімдердің барлығын толыққанды меңгерулеріне тура келді. Енді сол кезде жалпы 17-18 ғасырлардың кезінде күллі әлем қазіргі ғылым мен білімге ұмтылып жатқан заманда қолданылмалы техника мен қолданылмалы ғылымның негізгі орынға шыққан кезінде біздің дәстүрлі медреселеріміздің осыдан шет қалуы біздің дәстүрлі мемлекеттігімізден айырылудың бір соған қызмет еткендей артта қалуымызға себеп болған жоқ па? Жоқ, олай деп айтуға болмайды.
керісінше бұл жерде мысалы біздің дәстүрлі медреселеріміз нені үйретеді? Бұл жерде әрине ардың орында жаңағы екі ілім, ақида мен ақиат пен ақлақ тұрғанымен, ол адам тумаға тек қана Құдаймен болып бұл дүниеден байланыс баз кесу деген емес қой. Керісінше бұл ғашықтық мектебі. Негізі Құдайға ғашықтықпен, Құдайды ғашықтық арқылы тануға болады деген жол бұл іске. Қазір енді бұған кішкене бір тоқталып, бұның артынан не беріп кетуіміз керек. Ал енді Құдайға ғашық болған адам ол сөз жоқ, оның мүлкіне де аса құрметпен қарайды. Яғни өзінің қоғамға деген қатынасы оның өзге адамдардан айрықша жоғары болады. Ал енді сондықтан мысалы заман ғылым мен техниканы талап етіп отыр ма? Олар да сол ғылым мен техникаға кәдімгі сөзсіз ден қоятын белгілі қоғамға қызмет үшін. Бірақ өкінішке орай дәл өзің айтып отырған сол 16-17 ғасырдан бастап бұл біздің рухани дәстүрлі мектебімізге әлсіреді. Бұл жердегі әлсіреудің ең бастысы неде? Шынжыр, жаңағы рухани басшы мен халықтың арасындағы шынжыр үзілді осы кезде. Пірдің соңы бекет деген сияқты жаңағы мақал мәтелдердің шығуы осымен байланысты. Яғни бұл 18 ғасырдың алғашқы кезінен бастап ақ осы рухани басшының шынжырдың үзілуінің себебі не? Бұл жерде бұл ең бастысы жаңағы өзге діни бағыттар, софылық тарихаттардың жаңағы бәрекелді. Енді жаңа өзіңіз сөзіңізді айтып қалдыңыз, Бұхара медреселер туралы. Қазақта кәдімгі қасиеттілік мәні қалыптасқан Бұхари шәріп деген сөз бар. Біздің діни әңгімелерімізде бұл өте көп айтылатын сөз. Енді бұл атау қандай ретінде исламның қорғаушысы ретінде түріктер айрықша көрінді. Өзінің жаңа осындай артықшылығымен деп айтсақ болады көрінді. Міне сол кезде мынау исламды қорғау тек қана ол әскери тұрғыда ғана емес, ол интеллект Бұхарды шәріп деп атауға, қасиетті қала деп атауға жаңа негіз салды. Қазақта сөз бар жаңа, басқа қасиеттілерге Құдайдың нұры көктен жауса, Бұхардағы Құдайдың нұры жерден көкке көтерілді деп айтады тіптен. Соншалықты жаңа осы жерде рухани ілімнің айрықша дамығандығының себебінен. Бірақ кейінгі ғасырларда ол жерде де сол біздің дәстүрлі пайғамбарымыздан жалғасып келе жатқан жаңа Қожа Ахмет Яссауи қайта тірілткен, жаңа күшейткен, көркейткен рухани ілім ол жерде де бұл 18 ғасырдың соңында, 19 ғасырда әлсірейді. Енді біздің негізгі тірегіміз қазақтың әдебиеті атақты Қашаған жыраудың Исқали Супыға айтқаны дейтін жыр бар. Сонда бір дін өкілінің, Исқали деген дін өкілінің Қашағанның домбырасын харамға шығарғанына Қашағанның берген жауабы. Бізде де кейінгі кезде еліміздегі еркіндікке, толеранттылыққа байланысты алуан түрлі діни ағымдар көбейді. Тіпті қазақтың дәстүрін, салтын тәрк ететін діни ағымдар да көбейді. Домбыраны харам дейтін. Осы 19 ғасырдағы Қашаған жыраумен пікір сайысқа түскен сол домбыраны харам қылған дін өкілдерімен қазіргі сондай ұстанымдағы дін өкілдерінің қандай айырмашылығы бар? Қазіргі ұстанымдағы, енді Қашағанның бұл сөзінде жаңа Исқали Супының ұстанған бағыты жөнінде айқын айтпайды. Бірақ енді оны Супы деп атауына қарап, біз білеміз, ол біздің дәстүрлі жолымыздан бөлек теке сақал қырмамұрт деген атау. Оны сыртқы бейнесінен суреттеуінен, мұртын қырып тастап сақал қою сияқты дәстүрінен бұны біз жаңа қазіргі Нақшбандия софылық тарихатының өкілі екенін айқын аңғарамыз ол. Ал енді Нақшбандия дәстүрлі біздің Яссауи жолының айырмашылығы неде? Ол мысалы Бахауиддин Нақшбандтың осы негізін қалаған осы жолдың ең алғашқы жаңа ілімін кең таратқан шәкірті Мұхаммед Парса, Қожа Мұхаммед Парса. Ол негізінен фақих ғалым болды.
Сосын енді жаңағы ясау жолынан бұның айырмашылығы, бұлар кәлам, сосын фих мәселесін, сосын жаңағы іштен салатын жаңағы құпия зікірді үшеуін біріктіруге тырысты. Ал енді кәлам деген мысалы ғылым, бұл былайша айтқанда Құдайды тануға, ақылмен тануға болады деген жол. Бұны біздің дәстүрлі жолымыз ұстанған бүкіл ғұламаларымыз жаңа терістеді. Абайдың өзінде айтады. Жаңа мутакалламин, мантихин, бекер бозға езедір деген мутакалламиндер сол кәлам ілімінің өкілдері. Жаңағы оларды былайша ақылмен тануға болады деген, бұл ақылға сыймайды дейді. Ақылға сыймас ол Алла, тағрипа тілім қысқа ақ. Яғни пайғамбар айтты, бай айтты, кім айтса мейлі ойлайды, ақыл сенбеңіз деген қалай түсінеміз? Бұл жерде ол басқа нәрсе. Ол ақылдың, бұл біздің дәстүрлі дінімізде қандай? Ақылдың орны елеулі. Ақылдың орны айрықша. Бірақ ол Құдайды тануға келгенде дәрменсіз. Ал енді дүниені тануға, сен пікір жасауға, Құдайдың жаратқандарына жаңа ғибрат алып, Құдайдың бар екеніне иман, кәміл иман орнықтыруда ақылдың орны өлшеусіз. Бұл осыған байланысты айтылған. Ал енді Құдайға тануға келгенде ол ақыл дәрменсіз. Абай айтады ғой, жаңа ақыл шектеулі, Алла шексіз, шексізді шектеулімен қамти алмайсың, тани алмайсың деп. Енді осы ол біздің нағыз дәстүрліміздің көзқарасы. Ал енді мынау жаңағы неде, былайша айтқанда жаңағы фихқа байлану, кәләмді жоғары қою, сосын жаңағы бұрыннан келе жатқан бізде ястау жолында көптеген ұрып әдеттерді теріске шығару, ол сол Нақшбанди тарихатының өкілдерінің. Олар жаңа көп нәрсені жаңа харам емес деп бөлуге бейім болды. Әрине фихты алдыңғы орынға шығарып жібергеннен кейін, фихқа байланып қалғаннан кейін, ақылдың мәселесін, ақыл емес, махаббат мәселесі бұл жерде ескерусіз қалғаннан кейін, көп нәрсені жаңа жүрекпен тану деген сезу, былайша айтқанда жан тәнмен сезу, ненің жақсы, ненің Құдайдың нені ұнататын, нені ұнатпайтын жан тәнмен сезуге келгенде ол жерде ол нәрсе істен шығады да, бұл жерде тек қана жаңағы бұрыннан келе жатқан орта ғасырлық жаңағы тіпті одан жаңа алғашқы ислам алғашқы кезіндегі жаңа шариғат қағидаларына таңылып қалу деген осыдан келіп шығады. Міне жаңа Есқалисовның жаңа домбыраны харам деп айтуы бұл бір жақтылық. Бұл негізінен алғанда жаңағы догматизмге ұрынудың бір көрінісі болады. Бәрекелді. Енді дәстүрлі қазіргі бізде қалыптасқан оқыту жүйесінде өзінің сатылары мен дәстүрлері бар. Мысалы, жоғары оқу мектеп, сосын орта білім, сосын жоғары білім, одан ары қаратай магистрлық, докторлық деген сияқты. Дәстүрлі діни медреселерде осындай үлгі болды ма? Қалай атаулары болды ма соны? Үлгі болды. Жаңа айтып отырған 12 пәннің көпшілігі сондай осы сатылы ретпен оқытылатын оқулар. Бірақ айтып отырмын ғой, біздің дәстүрлімізде бұл нәрсеге айрықша жаңа алдыңғы орынға қоймау. Мәселе бұл жерде бірінші орынға қоймау деген мәселеде ғана. Бұл жерде бұл пәндердің бәрін терістеді, қажет емес. Бірақ рухани ілімде жаңа Құдайды танытуға келгенде, мынау жаңағы мысалы фих, одан кейін жаңағы араб грамматикасы дегендерді оқып, тек соның жетегінде кетіп, ана басты мәселені ұмытып қалу деген, бұл догматизмге апаратын бірінші жол. Бұдан қатты сақтанған. Мысалы, біздің жаңа дәстүрліміздің өкілі Мәшһүр Жүсіп айтады. Медреседе наху сәрф деген пән бар дейді. Шайтанның өспесінен басқа дым емес дейді. Ол енді наху сәрф деген керек емес, қажет емес деген ұғым туғызбайды бұл жерде. Бұл жерде сол нәрсеге байланып қалып, соны жаңағы былайша айтқанда өзінің бір жетістігі санап, оны жаңағы өзінің нәпсінің өсуіне себеп болып кеткен жағдайда, бұл рухани ілімнен алыстататын нәрсе. Сол себептен бұдан қатты сақтанған бізде, біздің немізде жаңағы. Бізде, ал енді мынау хал ілімі деген не? Бұл әуел баста адам атаға жаңа Құдай үйретті деген ілім. Адамның басындағы миындағы миллиардтаған нейрон талшықтары қаншама информацияны сақтайды. Бүкіл 18 мың ғалам жұмбағы бар деп есептеледі. Бастағы миға қол жетпес деп Шәкәрім атамыз соны айтады. Ал енді жүрек тазалығы арқылы осы мидағы толық информацияға қол жеткізген кезде ол 18 мың ғаламның жұмбағы адамның өз бойында тұр деп есептеледі. Және солай болғанда жаңағы студент кезімізде Семей қаласындағы Әуезовтің
мұражайына барған сапарым есімде қалыпты. Сол мұражайдың алдынан қазақ медреселер туралы Ахмад Риза медресесі деген бір кітапша сатып алып едім. Бұнда медресе атауларының діни білім үйрету дәрежесіне қарай бірнеше арнайы атаумен аталатыны туралы ақпарат береді. Медреселерде осындай тәртіп болды ма? Болды. Айтып отырмын ғой, ол Ахмет Риза медресесі де, бірақ біздің дәстүрлі медресеміз деп айта алмаймыз. Себебі ол Ахмет Ризаның өзі Маржани медресесінің түлегі. Маржани медресесі ол жадидшілік бағыттағы мектеп. Соған қарап, Ахмет Ризаның да жадидизмнің өкілі деп айтатындар көп, басым бөлігі осылай деп айтады. Бірақ біздің пікірімізше Ахмет Риза ол жадидизмнен гөрі қадымшылдық, яғни жаңағы Нақшбандия іліміне жақындау болды. Оны медреседе оқытқан шариғат, тарихат, мағрифат деген жаңағы соны пән ретінде оқытқанынан, Софалаярды оқытқанынан байқауға болады. Ал енді ол жадид мектебінде ол Софалаярдың сосын мағрифатқа қатысты, тарихатқа қатысты еңбектер ол жерде көп оқытылған жоқ мысалы. Жадид мектебінде оқытылған жоқ есебі. Сондықтан бұны біз қадымшыл мектеп деп есептеуіміз керек. Негізінен алғанда оны әрине мен үзілді-кесілді осылай деп айтпаймын. Бұны терең зерттеу керек әлі. Ал енді ол қадымшылдықты да, жадидшілдікті де Құнанбай дұрыс көрмеген соңында. Басында ол оны танымай берді, бірақ кейін зерттеудің барысында оның бағытын дұрыс келмейтіндігін, өзінің дәстүрлі дінімізге Құнанбай жақсы білген. Өйткені Құнанбай жайында кімнің мәшһүрдің осыған байланысты бір әдемі бір дерегі бар келтіретін. Неге қажыға барған кезде дейді, жаңағы шекпен үстінде жаңағы тымақпен жүрген кезде қазақтарды көріп таң қалды дейді, қандай жұртсыңдар деп сұрады дейді. Сендер Бұхара тіл шәріпке бағынасыңдар ма? Жоқ. Мәскеуге бағынасыңдар ма? Мәскеу деген ол кезде жадидшілдіктің келген бағыты. Бұхара шәріп ол кезде жаңағы қадымшылдықтың, яғни Нақшбанди тарихат фундаментін қалаған қадымшылдықтың орталығына айналып кетті өзі де Бұхара шәріп. Мен жаңа кейін кезде Бұхарада өзге ағымдардың ықпалы күшейді деп отқаным сол. Сонда айтады, біз Бұхара тіл, Сұхара тіл, Мәскеу сәскеуіңді білмейміз дейді. Тірісінің, өлісінің иманын қожаға тапсырған, тірісінің тағдырын төреге тапсырған сондай қазақ деген халықпыз дейді. Малдың соңына ерген дейді. Яғни біздің жаңа екеуіне де қадымшылдыққа да жадидшілікке біздің қатысымыз жоқ. Біз кәдімгі бұрыннан келе жатқан сол дәстүрлі дініміз бар дегенді айтып отыр Құнанбай бұл жерде. Бәрекелді. Ал енді түркі заманынан бері біздің аталарымыздың аңсарына айналған, кейін тұңғыш президентіміз арнайы бағдарламаға жасаған мәңгі ел идеясы. Түркінің мәңгі елі, қазақтың мәңгілік елі идеясы. Мен осы қазақ даласындағы дәстүрлі діни түсініктің арақатынасын қалай бағамдауға болады? Бұл енді өте бір-бірімен тығыз байланысты ұғымдар. Мәңгілік ел деген біздің анау көне түркі жазбаларынан бастап дүркін әр дәуірлерде аталып тұрған бұл атау шынымен мәңгілік ел. Мәңгілік ел деген шынында бұл қайшықтанша қазақта бақилық дос, қияметтік дос деген бар ғой. Сол сияқты екі адамның достығы ғана емес, бүкіл елдің тұтас күйінде де, екі дүниенің де бақытына қол жеткізетін, мәңгілік бақыттылыққа қол жеткізетін жаңағыдай сондай бір руханияты күшті, жоғын жазбаған күйі арғы дүниеден Құдайдың рахметіне тұтастай ел болып бөленетін сондай қауым дегенді білдіретін ол мәңгілік ел деген негізінен алғанда. Осы тұрғыдан келгенде бұл рухани дінімізбен бұл ұғым тікелей байланысты. Сондықтан да жаңағы бұл жерде рухани ілімді меңгеруде, Қожа Ахмет Яссауи ілімін меңгеруде 4 түрлі қоғамға қатысты шарт бар. Мәкан, заман, ихуан, рабта, сұлтан деген. Мәкан, заман деген бұл мекен, заман тыныш болу керек. Өзің мемлекетім деген елің болу керек. Менің елім деп айтатын мемлекетім болу керек. Сосын жаңа елдің басшысын қадірлеу керек. Ихуан және сон бір бағыттағы, бір мақсаттағы діни бауырластық керек. Бұны осы төртеуі былай қарасақ, мәңгілік ел дегеннің негізгі шарттары. Бәрекелді. Енді біз хабарымыздың соңына таяп келе жатырмыз. Бізде 3 минутқа таяу уақыт қалды. Хабарымыздың биылғы дәстүрлі сұрағы бар. Қожа Нәсір атамыздың әңгімесі бар.
үйінің алдында аула дуал қаланбағанына қарамастан айдалаға Қожа Насыр қақпа салып қойған. Бірақ жұрт сол қақпадан кірмей айналып өтіп кетсе, қақпадан кірмедің деп үйіне қуып шығатын болған. Осы әңгіменің мәнісі не? Қожа Насыр деген өзі былай қазақтың ұғымында әулие болған адам, рухани. Бұл өз заманында сондай жаңа айттым ғой, мынау неге сыртқы ілімдерге байланып қалушылық, догматизм күшейген. Сол догматизмді әшкерелеу үшін осындай әрекеттер жасаған шынымен. Сол кейін аңызға айналып кеткен. Бұл жерде мән үлкен. Мысалы, Абайдың жаңа намаз туралы айтатын несін пікірмен өте үндеседі. Абай айтады ғой, намаз деген бұл иманның қорғаушысы, күзетшісі дейді. Егер иманың ол күзетші, қай кезде күзетші? Қойма бар кезде күзетші дейді. Егер қойма жоқ, айдалаға апарып күзетшіні қойсаң қандай болады дейді, не мағына бар дейді. Сол сияқты дейді, егер адамда иман жоқ болса, оны намаз оқып не керегі бар деген әңгіме ғой. Дәл осы сияқты нәрсе бұл жерде де. Жаңа сыртқы ілімге байланып қалушылық, шариғаттың заңдарына байланып қалушылық, сен ар жағында руханиятың жоқ болса, одан не пайда? Бірақ сол Қожа Насырдың заманында сол жаңағы догмат өкілдер жаңа мынаны жаса деп халықтың бәрі мәжбүрледі. Оның ар жағында руханият жайында ілім жоқ, одан не пайда деген әңгіме сондай тәмсіл ғой бұл жерде жатқан. Бәрекелді. Әрине біздің хабарымызға түрлі ұстанымдағы түрлі ғылым саласының, өнер саласының, әдебиет пен тарих саласының өкілдері келеді қонаққа. Бұл сұрақ солардың әрқайсысына қойылған. Әркім әртүрлі жауап береді. Бұл біз үшін де қызық. Ал біз ардақты ағайын, біз бүгінгі хабарымызда қазақ даласындағы дәстүрлі діни медреселер туралы тақырып қозғаған болатынбыз. Хабарымыздың қонағы филология ғылымдарының кандидаты Болат Қорғанбеков болатын. Болат аға, сізге студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, мазмұнды әңгіме айтқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Ал ардақты ағайын, сізде аман болыңыз, әрдайым Алаштың жақсылығының жаршысы болуға жазсын.